Осы аптада жолаушылар тасымалымен айналысатын Шымкенттегі Шымкент бас компаниясының автобус жүргізушілері жалақыны көбейтуді талап етіп, наразылық шарасын өткізді. Компания кеңсесінің алдына жиналған 100-ден астам автобус жүргізушісі мен кондукторы жұмысқа шығудан бас тартты. Қолға таза 120 мың ғана тиет. Кондуктордың алатыны мүлде төмен, жалақысы 70 мың теңге. Оның өзінде дұрыс бермейді, деді шопырлар. Бірінші очередьте водительдердің жағдайын жасап берсін. Мойка мен заправканы мойна алсын, айлығымызды көтеріп берсін, и отдельный жағы кассирлерін өзін жалақсын, әдемі қып берсін. Я компанияда төлем картасы енгізілсе де, жұмыс беруші қолма-қол ақша төлеп пайдаланатын жолаушылардан түсетін ақшаға жоспар жүктеп қойған. Сонымен бірге автобус жуғызатын болған. Сөйтіп оларға Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов келді. Бұдан ешкім ұтпайды. Бәріміз де ұтыламыз, сіздер де ұтыласыз, біз де ұтыламыз. Кеске келем мен сіздерге. Бәр сөзді, нақты, нүкте қоямыз. Елі бұлай шешеміз, елі бұлай шешпейміз. Ақыры жүргізушілермен жұмыс беруші келіссөз жүргізген. Шопырлар өздеріне 200 мың теңге, кондукторларға 100 мың теңге айлық төлеуге, автобусты жуудан босатып, жұмысшыларды тасымалдайтын автобус шығаруға уәде етті деп отыр. Мұнымен келіспегендер де бар. Негізі, жыл басталғалы Ақтөбе және Маңғыстау облыстарында мұнай және мұнай өндіретін компанияларға қосалқы кәсіпорындардың жұмысшылары наразылық митингілерінен шығып жүр. Ақтөбе облысы Темір ауданындағы КМК мұнай және АМК мұнай компанияларында істейтін қарапайым жұмысшылар жалақы көтеруді талап еткен. КМК мұнай кенішінің мұнайшылары әрі кетсе 150 мың теңге алатындарын айтқан. Ал АМК мұнай компаниясының мұнайшылары ғана емес, операторлары, жүргізушілер мен лаборанттары шыққан, соңғылары 60 мың теңге алатындарын айтқан. Жергілікті ақпарат құралдарының жазуына қарағанда жалақы көтеріледі. 100% емес әрине. КМК мұнай компаниясында 20%-ке. Сонымен бірге тарифтік разрядтарды өсіреді. Ал АМК мұнай компаниясында 40 мың теңге қосылады. Алдағы 3 айда жұмыс беруші мұнайшылармен жаңа келісім шарт жасасады.